Батпақ шайқасы неліктен батпақ деп аталады? Ол Ілияс Қожа мен Әмір Темір арасында болған шайқас. Олай болса, Моғолстан мемлекеттен бастайық. 14-ші ғасырдың ортасына қарай Шағатай ұлысы ыдырап, шығысында Моғолстан, батысында Әмір Темір мемлекеті құрылады. Моғолстан атауы моңғол деген сөздің түрікше парсыша атауы болып табылады. 14-ші ғасырдың ортасына қарай Моғолстанның құрамына Түркістан, оңтүстік шығыс Қазақстан және Орта Азияның кейбір жерлері қосылған. Оған Дұғлат, Қаңғылы, Керейт, Арғын, Барлас тайпалары кіріп, орталығы Алмалық қаласы болған. Сыртқы саясатта Тоғлық Темірхан Шағатай мемлекетін біріктіруге күш салды. Сол мақсатта ол 1360-1361 жылы Мауреннахрға жорықтар ұйымдастырды. 1361 жылғы екінші жорығы сәтті болып, Мауреннахр Моғолстанның құрамына кірді. Тоғлық Темір 1363 жылы қайтыс болғаннан кейін оның орнына ұлы Ілияс Қожа мұрагерлікке келді. Ол 1363-1368 жылдары билікте болды. Тоғлық Темірдің тірі кезінде оған тәуелділікті амалсызда мойындап жүрген Әмір Темір енді Мауреннахрдағы билікті өз қолына алғысы келеді. Солай ол Ілияс Қожаға қарсы шығады. Әмір Темір мен Ілияс Қожа арасында бірнеше қақтығыстар болып, Моғол ханы жеңіліске ұшырайды. Бірақ соңғы жеңілістен кейін Ілияс Қожа Моғолстаннан жаңа күш жинап, Әмір Темірге қарсы соғысқа шығады. Ташкент қаласының маңында 1365 жылы 22 маусымда екі жақтың арасында батпақ шайқасы болады. Ұрыс кезінде қатты жаңбыр жауып, жер лай батпақ болғандықтан бұл шайқас тарихта батпақ шайқасы деген атпен қалады. Ілияс Қожа жеңіске жетіп, Әмір Темір 10,000 әскерінен айырылады. Батпақты жеңісінен кейін Моғол ханы Самарқандқа қарай аттанып, оны қоршауға алады. Бірақ оның атты әскері жаман індетке шалығып, қырыла бастайды. Қаланы алудың мүмкін еместігіне көз жеткен хан Моғолстанға қарай қайтадан қайтуға мәжбүр болады. Сөйтіп Шағатай ұлысы кезіндегі билікті қайта қалпына келтіру жоспары сәтсіздікпен аяқталады. Ақыр аяғында Ілияс Қожа феодалдық талас тартыстың құрбаны болып, атақты Дулат тайпасынан шыққан әмірші Қамараддиннің қолынан қаза табады. Видео ұнаса, бізді қолдап лайк басып, тіркелуді ұмытпа.